Сәлем, достар! Сен бірге мен, Бека KZ. Біз бүгін Чемпиондар лигасы финал 22-23 маусымын ойнайтын боламыз. Ал біз ендеше бастаймыз. Біздің құрам әзірге мынандай. Осы есеп тұрды. Болды ғой онда. Достар, кімді шығарсақ болады? Ансу Фати. Ары шығайын ба? Жоқ, сота берсін. Мынаның орнына мынаны шығарсам екен. Жоқ, Педриді кетіруге болмайды. Онда осылай. Осылай тұрсын онда, жеги. Осылай тұрсын онда, да? Осылай тұрсын онда. Кеттік онда финалға. Финалға кеттік, давайте. Кеттік финалға. Wi-Fi кетіп қалмаса екен, пожалуйста. Мына видео түсіріп жатқан кезде әйтеуір. Wi-Fi кетіп қалмаса екен. Басталын. Басталыншы. Басталыншы дейсіз. Хе-хе. Ең қызық матч осы шығар, бәлкім. Луис Диас. Барсаға келеді деген жаңалықтарды естідіңдер ма негізі? Маркус Решфорд келеді дейді әйтеуір. Бірақ Диастың келуі енді сәл бір болмайтын трансфер сияқты негізі бар ғой. Луис Диастікі. Ал матч басталды. Шайларыңызды алып, видеоны қараңыздар. Және де, достар, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Левандовский. Ух, Алисон. Нормально. Алисон өзінің жұмысын жақсы. Ей, Ямал. Мен ғой айтып жатқан. Мә. Ал, давай, жеги. Үй. Үй. Диас күнде хорош. Ямаль. Ямал кетті. Пас. Левандовский. Кәрі қасқыр. Левандовский, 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 Левандовский! Гол! Гол! Левандовский. First goal деймін ба? First goal десем енді сәл тиімді болып қала ма Чемпиондар лигасында? Чемпиондар лигасында оның 100-ден астам голы бар оның, Левандовскийдің. Ема, құдай, қандай қалды! Еще тривела соғуға құттай қалды. Ема, тривела Йонг не қылды? Ойбай, ойбай, ойбай! Фати, жарқырамаған жұлдыз. Мә, қасқа, қасқа. Так, давайте. Зарядка 13 менде, достар. Сондықтан қатып жатыр еще. Тағы. Ема, қатып кетті ғой жаман. Қатып жатыр, достар. Қатып жатыр менде. Үй, күнде. Мә, қасқа. Өтірік қалды ма дедім ғой? Өтірік қалды ғой анау. Сондықтан сарғаңыз. Фати, жүгір, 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 жүгір. Саған арықтау керек, жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір, Фати, арықтау керек. Ой, хорош. Үмітті енді ғана ақтап отыр ғой Фати. Фати уже Монакоға кетіп қалды, достар. Фати уже Монакоға кетті. Погба да футболға қайта оралды. Монакода жүр қазір. Монакоға келді. Енді келесі маусымнан бастап матчтарын бастайды. Және де Фатиді сатып алған жоқ, жай ғана жалға алды. Үй, қысқа. ПСЖ 4-0 Реал Мадрид дегенге мен әлі сенбеймін. Әлі. ПСЖ-ның олай. Жеңгенін бірінші рет көріп тұрмын және де мықты клубтарды жеңгеніне. Енді Барсамен шықса, енді білмеймін, енді Барсамен шыққанда, енді білмеймін, бір 2-1 ма, 3-1 ма, бірдеме болатын сияқты сол. 2-1 или 3-1 болады әйтеуір. ПСЖ жеңетін болады сосын ПСЖ. Достар, келесі жолы ПСЖ мен ойнайын ба, достар, әлде осы Барсамен ойнай берейін ба? Комментарийге жаза кетіңіздер. Ал біз кет, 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 кеттік. Ямаль, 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 Ямаль! Ух, керемет пас, бірақ Педри әр жерден сала беретін Левандовски емес. Кубарси, Күнде, Күнде, офсайд, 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 офсайд. Қандай? А, мына жерден ба? Жақсы, жақсы, мына жерден. Мә, Ямальдың өзі офсайдта ғой сосын. Жайт. Ох, жаман тебеді екен бұл да бір. Де Йонг, Де Йонг, Де Йонг, Де Йонг! Левандов! Ема, достар, не болды мынау? Левандовский, Леванголский, Левандовский емес, Леванголский. Чё там, чё там, Ливерпуль? Леванголский салып кетті ғой. Мә сендерге, на, нахуй! Чё там, жеткізу тегін. Соның кесірінен қатып жатыр уже ғой, соның кесірінен қатып жатыр, достар. Ох, Бальде, Рафиньо! Ей, Де Йонг, ей, Де Йонг! Мәш, Гравенберч, Собослай, Салах! О, амашайдың ғой, брат, шайдың ғой, брат. Ей, мал ешек бас, мә, қасқа! Не ол, ашық вратарға сала алмаған. Еп, твою мать! Ой, атаң келеді. Фати, Фати, Бальде, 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 Рафиньо, Рафинья, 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 Рафинья! Алисон соқты 40, бірақ әлі 3-0. Ямаль, Кубарси! Ей, Де Йонг! Де Йонгқа 0 деген бал беремін ғой. Де Йонгқа 0 деген бал беремін бар ғой. Өте нашар ойнап жатыр Де Йонг. Мә, жарайды, нормально. Күнденікі нормально, бірақ Де Йонгтікін айта алмадым. Бірақ банағы Луиш Диастікін вообще айта алмадым мен. Все, жеги, Барса чемпион, 3-0, Барса чемпион! Қуанамыз, қуанамыз! Луис Диас, кешір. Қуанамыз, қуанамыз, қуанамыз! Бәрі Левандовскийдің арқасы. Ей, Левандовский көтермей ма бұл кубокты? Левандовский көтеру керек, өйткені ол екі гол салды. Ох, има, жаман, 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 жаман. Бош мә, вайфай соғып қалды, жеги. Давайте онда, сау болыңыздар онда, достар, сау болыңыздар.